Сәлем, құрметті команда! Баршаңызға сәлем, құрметті команда! Бүгін біз кереметтей көңіл күйде, осындай Сиыр тепесі атты мынау бір Денизли қаласының тамаша, әдемі бір орындарының біріне келіп, Денизли қаласын толықтай өз көзімізбен төбенің, жаңа қаланың төбесінен келіп көріп отырмыз. Аллаға шүкір, видеодағы көріп жүрген күнделікті өзіміздің Ерсаг компаниясының фабрикасын өз көзімізбен көріп, өндірісті өз көзімізбен көріп. Ой, қараңыздар, міне, өнімдер, дайын өнімдердің барлығы жәшікке салынып шығып жатқан жерге келіп жатырмыз. Міне, біздің өнімдердің барлығын көріп тұрсаңыздар: детская зубная паста, зубная паста, каталогтарымыз, ана сөрелердің бәрін қараңыздар, толып тұр, конвейер деген жүгіріп істеп тұр. Керемет, тамаша! Міне, өз көзімізбен көріп жатырмыз бүгін, қандай керемет! Барлықтарыңызға осындай күнді нәсіп етсін деймін. Осындай жерге келіп, өз көздеріңізбен көруді Алла нәсіп етсін. Ол деген үлкен жетістік қой. Біздің бәрі мынандай толған сыйлық. Міне, керемет жерден шығып, керемет көңіл күймен келе жатырмыз. Иә, жаңа өнімдерді ең алғаш, әлі ешбір директор көрмеген, Бекер Сары мырза тек өзі ғана ішіп көрген өнімдерді жаңа бізге сыйлыққа берді. Алла қаласа, барып ол жаңалықтармен жеткізуге асығатын боламыз. Қандай керемет, иә! Өз көзіңмен көрген бөлек, анау дайын видеолардан көрген мүлдем бөлек. Қараңыздар, қандай тамаша! Міне, барлығымыз келіп, қолымыз деген сыйлыққа толы. Және де 3 күн бойы біз осы Денизли қаласында орналасқан Памуккале деген жерде 3 күндік семинарды көрдік. Алла тағалам сіздерге де сондай семинарға келуді нәсіп етсін. Осындай күндеріміз көп болсын. Сіздер де оған лайықтысыздар. Біз сіздерді күтеміз. Біздің арамызға қосылады деген үміттеміз. Мына қараңыздар, Памуккалеге келдік біз. Қандай әдемі жер! Әне, біздің группа кетіп барады. Әрине, біз сіздерге сенеміз, құрметті команда. Небәрі бір ғана жылдың ішінде осындай кереметтей нәтижеге жетіп, мен бір өзім ғана емес, екі бірдей директормен келіп отырған жағдайым бар. Менің айтарым: біз жасағанды сіздер де жасай аласыздар. Күнделікті жаңағы онлайн сабақтарда Ерсаг компаниясының отаны Денизли қаласы деп ауызбен айтқан бір бөлек екен. Сол Денизли қаласына келіп, Ерсагтың отанын өз көзімізбен көріп, өндірісімізді көріп, лабораторияларымызды көріп, компаниямыздың негізін қалаушы президентіміз Бекер Сарыны бетпе бет жолықтыру бақыты барлықтарыңызға да нәсіп болсыншы деп тілейміз. Өйткені біздің эмоциямыз шын мәнінде өте керемет, біз сондай бақытты күй кешіп жүрміз. Алла осы бір көңіл күйді сіздерге де сезіндіруге нәсіп етсінші деп мен де, Әселөгім да, Мақпалым да сіздерге жан тәнімен тілектестік білдіреді. Ерсаг Голд жасасын! Ерсаг Голд жасай бер!